Сәкен Сейфуллин атындағы Қарағанды драма театры елордада отбасылық ойын спектаклін ұсынды. Бұл жазушы Марк Камалеттидің шығармасы негізінде сахналанған қойылым. Бізге театрға комедия жанрындағы спектакль керек болды. Ең біріншіне менің комедия жанрында қойып отқан ең алғашқы спектаклім. Комедия қою жалпы өте қиын, біраз қиыншылықтар болды спектакль қойып отқан кезде. Қазір енді шығарылған жұмыстың жемісін көресіздер. Көңілдеріңізден шығады деп ойлаймын. Көңілді комедия күтпеген сюжеттік иірімдерімен және оқиғалардың жылдам өрбуімен таңғалдырады. Бұл француз отбасы туралы күлкілі, сонымен қатар қайғылы оқиға. Комедиядағы оқиғалар қала сыртындағы саяжайда өтеді. Күйеуі ашынасымен уақыт өткізу үшін әйелін анасына жіберуге асығады, бірақ бәрі жоспардағыдай болмайды. Комедияда өзіме, жалпы өзіме қиындық тудырады, өйткені өзіме лирика жағы, драма жағы кішкене өзіме жақындау. Және өзім өмірде қалжыңға жоқ адаммын. Сондықтан біршама қиындықтар тудырғаны рас. Француз комедиографы Марк Камалеттидің пьесасы бүкіл әлем бойынша мыңдаған рет қойылды. Бірнеше фильмдер де түсірілді. Бұл күндері Қарағанды бейнелеу өнері музейінде Қуат Асқаровтың жеке көрмесі өтіп жатыр. Биыл жазушы 60 жылдық мерейтойын атап өтуде. Қылғалам шебері бұл жолы халықтың тұрмыс тіршілігін, салт дәстүрін, мәдениетін бейнелейтін 20-ға жуық картинаны көрермен назарына ұсынуды жөн көрген. Қазақстан өте үлкен мемлекет. Ол Алтай тауларынан Каспий теңізіне дейінгі аумақты алып жатыр. Сондықтан Қазақстанның дәстүрлері де өте бай. Менің суретші ретіндегі міндетім тек қана айту, көрсету ғана емес. Сонымен қатар кейбір жерде соны көрсете білуді үйренуім керек. Қуат Асқаров Теміртау қаласының тумасы. Алматы көркем сурет училищесін бітіріп, бүкіл өмірін шығармашылыққа арнаған. Дәстүрлі қазақ мәдениетінің негізіндегі жұмыстар өткен мен бүгінді байланыстырады. Өнертанушылардың айтуынша, кенептер бірегейлігімен ерекшеленеді. Шығармаларында әкелгенде әр жұмысымда көп адам бейнеленгеніне таң қалдым. Шынымды айтсам, мен мұны адамдарды жақсы көргенімнен ғана емес. Бұл диалогтар адамға тән болғандықтан осылай шықты деп ойлаймын. Барлығына ортақ нәрсе өмірге, салт-дәстүрге, жалпы өздеріне, халыққа, мәдениетке деген сүйіспеншілік, мұның барлығы менің барлық шығармаларымның мәні. Қуат Асқаров негізгі ойды танытатын үлкен форманың бейнесінде кескіндемелік баяндауды нақтылайтын, сонымен бірге метафоралық сипат беретін алғашқы қайдөрлеу дәуірі шеберлерінің әдіс тәсілдерін кеңінен пайдаланады. Елордалық өнер университетінде Қазақстанның халық артисі, ұлттық виолончель мектебінің негізін қалаушы Жамбыл Баспаевты еске алуға арналған концерт ұйымдастырылды. Музыкалық кеш орган залында өтті. Оған университеттің шығармашылық ұжымдары, оқытушылар мен студенттер қатысты. Олардың арасында Анар Камелинова, Нұрлан Ізмайылов, Гүлмира Бойынбаева және басқа да танымал аспапшылар, арфа ансамблі мен рауан және болашақ виолончелер ансамбльдері бар. Концерт қонақтары мен қатысушылары Жамбыл Баспаев туралы естеліктермен бөлісті. Жамбыл Күзембайұлы өз ісіне толықтай берілген жан болған. Таңертең ерте консерваторияға келіп, сағат 10-дар шамасында ғана үйіне кететіні есімде. Күні бойы студенттермен бірге болатын, бағдарламалар дайындайтын. Жамбыл Баспаев әріптестерінің есінде тамаша музыкант, ұстаз және жетекші ретінде қалды. Ол ұзақ жылдар бойы Алматы консерваториясында сабақ берді. Қазақстанның әйгілі виолончельшілер ансамблін құрды. Жамбыл Баспаев пен оның ансамблінің репертуарында қазақтың халық әндері, Ақан Сері, Дәулеткерей, Құрманғазы мен Тәттімбеттің күйлері, Жұбанов, Затаевич, Шостакович пен Чайковскийдің шығармалары болды. Ал қазір біз сіздерге жақын күндер өтетін іс-шаралар туралы айтып береміз. 28 қазан күні Ақмола облыстық драма театрының көрермендері Чичиков қойылымын тамашалай алады. 28 қазан күні Қостанай драма театрында «Свободная пара» спектаклі көрсетіледі. 28 қазан күні Чехов атындағы драма театрында «Дом, где все кувырком» комедиясы сахналанады.